Қайырлы кеш, достар, сіздермен Ревенюз. Эфирде мен Анара Батырхан. Өздеріңізбен қайта қауышқаныма қуаныштымын. Енді күнделікті сағат 17:30-да шоу-бизнес жаңалықтарын жеткізетін боламыз. Бүгінгі бағдарламада көретіндеріңіз. Дархан мен Дарикорн стилінде жұлдыз жұп жұртты шулатқан гендер пати жасады. Олардың болашақ бөпесінің атын кім қояды? Мен туам ғойсын, мен қояйыншы. Мен асырайын ба? Фейк той. Бұл нәрсе съемка болатын. Әнші Кенжебек Нұрдолдайдың жаза шаңырақ көтергені жалған болып шықты. Чина братан, Африкада да Чина братан. Құдай қаласа, осы айдың соңында Африкаға барамыз. Актер Рауан Романи Нигерияға қоныс аудармақ па? Дархан Жолжыбеков пен Дарикорн жақында қызды болады. Күні кеше жұлдыз жұп блогерлердің басын біріктіріп, естен кетпес гендер пати өткізді. Сонымен болашақ бөпелерінің есімін кім деп қояды? Эксклюзивті материалмен Сымбат Сағындық бөліседі. Біз бүгін Дархан Жолжыбеков пен Дарикорн гендер патиындамыз. Жаңалықты инстаграмдарынан көріп 20 минутта жедел жеттік. Сен кім болады деп ойладың? Ол. Сен ше? Мен де ол деп ойладым. Дәл қазір гендер пати Алматыдағы Сұңқар трамплинде өтті. Бұл меніңше өте күшті деңгей. Кімнің идеясы? Қанша уақыт кетті осының бәрін ұйымдастыруға? Мен кеше білдім болатынын. Дарига сенің. Жоқ, біз менеджерге қағазды бердім, музейде жасап берген. Содан кейін бірге ақылдасып, осы жерде істейік, осында істейік деп бірге сол менеджермен ұйымдастырдық. Өз даусымды бойға берем. Бой. Ой болсын, ой болсын. Иә. Дэнидің артынан еритін бой болсын. Ана. Өздерің ұл деп ойлағансыңдар. Демек, ұлдың есімдерін қарап жүрдіңдер ғой, иә? Иә, иә. Мынау Диар қоям деп. Диар? Диар деп дайындаған мен. Біз вообще мен қыздың есімін вообще мен ойламадық та ғой біз. Енді қазір бір версиялар бар ма? Жоқ қой сол. Жоқ сол. Қандай аттар модта екен білесіздер ме қыздар? Бізге дыдан басталатын ат керек. Біз дымыз ғой, ды. Дариға? Дархан, Даниял. Өзің аты Дариға. Дарихан, өзің аты. Жоғарғы қысым ғой, биіктеміз біз қазір. 3000 метр биіктеміз. Қасып жандар бірін-бірін іздесе, ал екеуміз алмаймыз да жүздесе, жүздесе. Басқаларға махаббат бар, бақыт бар. Негізі өздерің қоясыңдар, иә? Ата-аналарың қоймайды атты. Мен өзім қоямын. Мен туам ғойсын, мен қояйыншы. Мен асыраймын ғой. Давайте Сулифа дәл қазір. Сулифа, Сулифа, Сулифа. 2-2. Өмір ба? Мен ұттың ғой қазір? А, сен ұттың ба? Өмір бақи Сулифа ойнап өткен адам ғой мен. Адамдардың қалай не істейтінін білетін адам ғой мен. Мастер спорта па Сулифа десе. Қанта мен Сулифаны мен ойнамаңдар, бастарыңнан битіп аламын ғой. Шашақпан қарным ашып тұр, жаурап кеттім. Деп мен. Мен Сулифадан ұтылып қалғаным шындан тұрып қалған нормальный. Біз сопақ мопақ дейді ғой, ондай жоқ. Иә, иә, жалпақ қыз болады ғой. Жалпақ қыз болады. Сен неге өзің үй болғанда? Қазір неше айлық мен білмейді екен. 30 апта. Короче, январдың 10-ы плюс мен сол уақытта туылады ғой. Негізі білуімше гендер патида 2 айлықта 3 айлықта істейді. Сіздер не істейсіздер? 2 айлық, 5 айлықта істейді. 5 айлықта істейді, жарайды. Иә. Сіздер 8 ба? Біз 7 айлығында істеп жатырмыз. Неге кеш? Білмеймін. Мен ұл деп ойлағам. Дарханды ұл деп ойлаған қыз. Қыз деп. Иә, кәдімгі қып қызыл шықты. Күшті болды. Масқара атылды. Бәрі ұл деп ойлады ма? Міне негізі қыз, міне қарасай, 6 қыз деп ойлады, 5 ұл деп ойлады. Гендер патидің қадірменді қонақтарының бірі ол Айгерім Сиситай. Қазір модада қандай аттар? Сенің қызың болса кім деп атар едің? София, Жасмин.
Айгерім деп. Ең распространенный атты айтып тұрсаң да. Эффектный шындар. Құты болсын. Қараймда шок болып атырым ғой. Естірті ана, Алматы көріп отсындар, біз істеп отқанды. Дархан мен Дарик орынды шын жүректен құттықтаймын. Ханшайымдарын аман есен қолдарын алсын. Актер Рауан Романи да бізден сүйінші сұрады. Ирина Қайратананың Чина бейнебаянынан соң ол Африкаға шақырту алды. Чина братан бол, Чина братан ба. Чина братан бол, Чина братан ба. Алып тұрған любой проблема даун. Сондықтан денені қозға. Рауан бой көрсеткен Чина бейнебаяны бүгінде ТикТокта 45 миллиард, ал Ютубта 77 миллион қаралым жинаған. Нәтижесінде актер Нигерияда түсірілетін халықаралық жоба авторларының көзіне түсті. Құдай қаласа, осы айдың соңында Африкаға барамыз, жол жүреміз. Африкада Қазақстан мен Нигерияның совместный фильмін түсіріп отырмыз. Сол жерде главный рөлді сомдаймын. Оған қалай шақырту алдым? Кастингпен, иә. Бұл жерде үлкен-үлкен көптеген актерлар түседі. Пока құпия болсын әзірше. Рауан Романи түсетін кинофильм «Адам бол» деп аталады. Драма жанрында таспаланатын картина қазақ және ағылшын тілінде көрерменге ұсынылмақ. Фейк той. Еске салсақ, Кенжебек Нұрдолдай жарты жыл бұрын шаңырақ көтерген еді, бірақ бұл жалған неке боп шықты. Неліктен? Әріптесім Айдана Шалқар мән-жайды біліп қайтты. Оның шоколад әні ТикТоктың басты трендіне айналып, әлемдік iTunes-тың топ-тректер тізімінде тұрды. Бірақ ұзақ уақыт бойы оның орындаушысының кім екені белгісіз еді. Бұл хиттің авторы Кенжебек Нұрдолдай екенін білгеннен кейін оның фанаттар армиясы екі есеге өсті. Ал біз бүгін оның жеке ән кешіндеміз. Әнші бұл кеште жалғыз болмады. Концертте Кенжебектің достары да өнер көрсетті. Сахнада фит орындап келген көрерменді ерекше эйфорияға бөледі. Біздер Кенжебекпен алғашқы танысқан кезіміз қасиетті жер Меккеде, Мекке қаласында таныстық. Өз айтқандай, өзінің де махаббатымен сол жақта танысты, менімен де танысты. Сол жақта танысып, Аллаһтың қалауымен жақсы дос болып, сол жақтың тамағын бірге жеп, бір суын ішіп, бір диванда ұйықтағанбыз. Кенжебектің шығармашылығымен негізі екі жыл бұрын Монро көрсеткен болатын инстаграмнан. Содан кейін Қызылорда қаласында концертте жақынырақ танысып, дос болып осы концертке шақырылған болатын. Будь моим нарядом, сладким шоколадом. Шоколад әні Кенжебек Нұрдолдайдың өнердегі есімін қалыптастырған болатын. Айта кету керек, аудиовизуал YouTube видеохостингінде 31 миллион қаралым жинаған. Аллаға шүкір, дүние келіп жатыр. Монетизация оның бәрі жасалған. Ал егер құпия болмаса, бір айлық табысыңыз қанша? Енді шынымен осы статистикаға байлансақ, осы бір жылдың ішінде тек қана шоколад әні 45 миллион теңге әкеліп тұр. Еске салсақ, жарты жыл бұрын Кенжебектің шаңырақ көтергені жайлы ақпарат желіде тараған еді. Десе де бұл жалған той боп шықты. Бұл нәрсе сьемка болатын. Прям онда үйленіп деген сияқты ондай әңгіме болған жоқ. Осы жақында ғана мен осы неке қидым қазіргі таңда. Енді отбасым бар десем болады. Демек, сонда жазда болған той ол жай ғана түсірілім бе, әлде қалай? Түсірілім. Неге олай болды? Өйткені бұл дейтін бұйырса, бұның сырын шоколадтың бейне баяны шыққан кезде білетін боласыз. Оның жүрегін жаулаған ару мүлде басқа қыз. Некелескен жары өнер адам емес. Әншінің айтуынша бүгінде келіншегі үй шаруасымен айналысады. Біз дейтін Мекке қаласында жолыққан болатынбыз. Сөйтіп сонымен ары қарай отбасы құрып кетті. Мен Кенжебек Нұрдолдайдың соло концерті өз мәресіне жетті. Әнші жаңа жылға жоспарым көп дейді. Ендеше Кенжебектен қуанышты жаңалықтар күтетін боламыз. Кенжебек Нұрдолдаевтың танылуына музыкалық платформалардың әсер еткені жасырын емес. Себебі ол iTunes кезет үздігінен табылған санаулы әншілердің бірі. Дәл қазір топ чартта кім көш бастап тұр? Бірге білейік. Пару минут наша, тану твои косы, взглядом мы так легко, твои теперь слеза. iTunes-тың үздік үштігінде Джаман Ти, рэпердің бір ай бұрын жарқ көрген пару минут трегі әлі де сұраныста. Еске сала кетейік, Джаман Ти-дің толық аты жөні Таир Сахиев. Музыкант бүгінде саунд продюсер ретінде де қызмет етеді. Ол сондай-ақ Джа Халиптің лейблында. Екінші сатыда Гуф, рэпердің жас өнерпаз AVG-мен бірігіп сұнған спонсор твоих проблем композициясы тыңдарманға ұнағанды. AVG
Диджи Алексанян Валико небәрі 24 жаста. Когда буду на грани, как без любви пари. Танымал музыкалық платформаның осы аптадағы үздігі Сивак пен Жанаганың дуэті. Қос музыканттың на грани туындысы 3 ай бұрын жарық көрген. Ал оның қайта сұранысқа е болуына Инстаграм, ТикТок желілер әсер еткен. Кезек сыйлықтарда тымыдыға танымал Хамали мен Навай Алматыда жеке ән кешін өткізбек. Ревенюс рэп дуэттің нағыз вайбын сезінуге мүмкіндік сыйламақ. Музыкалық құрам рэп пен лириканың тандемін құрып «Пустите меня на танцпол», «Без тебя», «Яни я», «Девочка война» хиттерін жарыққа шығарды. Олардың YouTube платформасындағы жеке каналында 2 миллион фолловер бар. Топ туралы аясында Қазақстанның Астана, Алматы, Семей, Қарағанды қалаларында концерт бермек. Жиырма бесінші қараша күні өтетін Хамали мен Навайдың концертіне тегін бару үшін дәл қазір мен қоятын сұраққа жауап бер. Кенжебек Нұрдолдайдың шоколад трегі бір жылда қанша табыса келді. Бағдарлама барысында дұрыс жауап айтылған болатын, десе де дәл қазір қайта тыңдап көрейік. Бір жылдың ішінде тек қана шоколад әні 45 миллион теңге әкеліп тұр. Инстаграмдағы біздің ресми Ревенюс парақшамыздағы менің постымның астына дұрыс жауапты жазып, белсенділік танытқан көрермен жеңімпаз атанады. Ендеше сәттілік. Ал мен сіздермен қоштасамын, келесі кездескенше ағайын сау болыңыздар. Жүргізушіге кейін ұсынған Личи брендіне алғыс білдіреміз.